Уалейкум ассалям. Рұқсат? Әрине. Пайғамбардың қазір енді ойыма келіп тұрғаны шапағатына ие болсақ екен. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам көрсек екен деген сондай бір. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның қоштасу қажылығында, қоштасу хутбасында айтатын бір сөзі бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтады: сендермен кездесулерім бұл жер емес, сендердің кездесу, сендермен біз хаут, яғни жаңағы су, хауз деп қазақшада айта береді, сол хауздың алдында кездесеміз дейді. Валлахи дейді, мен сол қазір, сол сәтті дәл қазір көріп тұрмын дейді, сол кездесуімізді деген секілді. Сол бір ерекше әсер етеді. Ертең біз Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламды сол жерде кездестіріп, ол кісі бізді қабыл ете ме, қабыл етпей ме, қалай болады, сол нәрсе. Барынша тырысамыз енді, оны бір мен қазір сізге осынша айтам, былай айтам деп айта алмаймын. Жалпы ғалымдарымыз салауатты көп айтатын адамдардың қатарына жату үшін бір топ ғалымдар айтады, кем 300 рет айту керек күніне. Ал бір топ ғалымдар айтады, оның көп, яғни бос уақыты, сол уақыттардың барлығында сөйлеспей, басқа әңгіме айтпайтын, мысалы біреумен сөйлеспеген кездерінің барлық уақытында ол сол салауатпен өткізуі керек дейді сол кезде. Немесе ол сондай салауатты соншалықты көп айтады, адамдар арасында сондай мына кісі салауатты көп айтады екен деген сияқты сондай бір танып кетсе деген секілді, осындай ғалымдарымыздың үш түрлі көзқарасы бар. Әлбетте алланың өзі бұйырып тұрған кезде, періштелері салауат айтады деп тұрған кезде біз қалай бұл бір алланың бұйрығын орындамаймыз? Сондықтан алланың өзі бұйырып тұрған бұйрықты иншалла бүкіл мұсылмандар соған ұмтылып, сол бір періштелер ие болған шарапатқа бізде мұсылмандар, жер бетіндегі адамдар сол бір шарапатқа ие болып қалып, Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламға салауат айтуымыз керек.